Бәріңе сәлем, Семейде көмірге кезекке тұрған Жасұлан Әбиев деген дзюдошыны өлтіріп кетіпті. Желденді көп Арман Аманғалиұлы сияқты көмір үшін қиылған өмір ай деп жазып жатыр. Оңғар Қабденов те көмірдің кезегі үшін көк байрағымызды көтеріп жүрген ұлымыздан айырылдық. Билік басқа әлемде, ал халық мүлде басқа әлемде өмір сүреді деп жазыпты. Жанарбек Мағзамұлы да бұған көмірі көп елде отырып, халықты көмірмен қамтамасыз ете алмаған билік кінәлі деп ашуланып отыр. Асқар Астана болса, енді нанға кезекке тұрғанда бір-бірімізді өлтіру қалды дейді. Мақпал Орынбетова, тәртіпке бағынатын ел болайықшы, қашанғы ел қорғайтын азаматтарымыздан айна үшін немесе көмірдің кезегінде айырылып қала береміз деп жазып қойды. Бейбіт Әлібеков, Илон Маск Тесласын ғарышқа ұшырып жатқанда Қазақстанда көмір үшін кезекке тұрған спортшыны өлтіріп кетеді депті. Ал Мұрат Әбенов, Қазақстанда көмір мафиясы өршіп тұр, криминалды көмір нарығы ел экономикасын ғана емес, енді адамдарды да жалмай бастапты деп айтады. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.